Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жанарқада қарыз ақшасын қайтаруды сұраған азамат белгісіз жағдайда көз жұмды. Жақындарынан қапыда көз жазып қалғандар кінәлі адам жазадан құтылып кетеме деп қорқады. Жезқазған маңындағы Сарысу өзенінде жаппай арам өлген балықтардың салмағы шамамен 800 келі. Бүгін экологтар мен аңшылық және хайуанаттар әлемі аумақтық басқармасының өкілдері брифинг ұйымдастырып мәлімдеме жасады. Аймағымызда өткен сайлау қорытындысы бойынша 8 депутат облыстық мәслихатқа сайланды. Жалпы сайлауға 23 үміткер қатысып, 56 мыңнан астам адам дауыс берген. Жанарқада қарыз ақшасын қайтаруды сұраған азамат белгісіз жағдайда көз жұмды. Полиция өкілдері марқұмды алып техника абайсызда қағып кетті десе, туыстар апталдай азаматты сол ауыл тұрғына қасақана өлтірді деп зар елеп отыр. Жақындарынан қапыда көз жазып қалғандар кінәлі адам жазадан құтылып кетеме деп қорқады. Өйткені бұған дейінде іске тартылған күдікті тамыр таныстары арқылы түрмеден шығып кеткен екен. Тепсе темір үзетін азаматтан айдың күннің аманда айырылып қаламыз деп жақындары ойламағандарын айтады. Үйіне қансыраған күйде жеткізген дәрігерлер Саят Әкімовке алғашқы медициналық көмек көрсетсе ажалдан аман қалар еді дейді. Бірақ қара жамылған отбасының жанына бататыны ол емес. Тұрғындар кінәлі адамның жазасын алатынына күмәнмен қарайды. Марқұмның жақындары Саят Әкімовтің ауыр техникада жұмыс істегенін айтады, бірақ жұмыс беруші ақшасын кейін төлеймін деп ақыр бермеген сөздерінше. Ал оқиға болған күні марқұмды ауыр техниканың иесі қасақана қағып үстінен бірнеше рет жүріп те өткен дейді. Правая сторона вообще синяка, еще на гезде вот такая рана вар в зесенде, мандайнда вар, на гезде еще на возле, на ребра жага, бар, нет, тур кугар, тур сону, органгой, еще не сенде краснение вар, плавки инда прямо. Ал далада қан жоса болып жатқан Саятты әуелі дәрігерлер көрген, бірақ неге екені белгісіз қысымын ғана өлшеген ақ халаттылар азаматты ащы суырттаған деп үйіне қайтарған көрінеді. 4 сағат бойы қиналып жатқан марқұм ақыры өзінің жарының қолында тіл тартпай кеткен. Ол танит сатып алған шығар, мен білмеймін. Сатып алғанда шығар мүмкін, уже бәрі жүгіріп жүрген шығар. Мен тек қана мемлекеттен тілейтінім тек қана әділдік, әділдік болсын. Ешқандай взятка ондай деген алмасын. Егер ондай болса, мен вообще жоғары жаққа барам. Я ему устрою. Ал адамның өліміне себеп болған алып техниканың иесі кінәсін мойындағысы жоқ. Азамат тіпті тілшілермен де сөйлесетін емес. Ал алдын ала тыңдалымда екі бірдей пәтерін кепілге қоямын деген күдікті түрмеге қамамауды өтінді. Қалай болғанда да 50 жастағы ауыл тұрғыны енді 2 ай темір торда отырады. Өйткені құзырлы орган өкілдері күдікті тергеу амалдарына кедергі келтіріп, қашып кетеді деп қауіптеніп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында таблиғи жамағат діни экстремистік тобының 6 мүшесі қолға түсті. Жедел алдын алу шарасы барысында 22 мен 39 жас аралығындағы азаматтардың тұрғылықты мекен жайларынан елімізде тыйым салынған діни әдебиеттер мен кенсе техникасы флеш-карталар табылған. Арнайы жүргізілген сараптамаға сәйкес тәркіленген материалдардан аймақта аталмыш ұйымның жұмысын ұйымдастыру мақсатында адамдарды үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу белгілері анықталған. Бүгінгі таңда 6 азаматтың 3-і уақытша ұстау изоляторына қамалып, 3-іне ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасы қолданды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 405-ші бабы 2-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілді. Ал Жезқазған маңындағы Сарысу өзенінде жаппай арам өлген балықтардың салмағы шамамен 800 келі. Еске сала кетсек, осыдан бірнеше күн бұрын елді мекенде балық атаулының жаппай қырылып жатқандығы туралы хабарлаған болатынбыз. Мұны растайтын бейне жазбаны балықшылар түсіріп, ғаламторға жүктеген еді. Осыған байланысты экологтар мен аңшылық және хайуанаттар әлемі аумақтық басқармасының өкілдері брифинг ұйымдастырды. Алайда балықтардың қырылу себебін мамандар әлі де анықтап жатқандықтан кімнің кінәлі екендігі әзірге белгісіз.
Экология департамент мен орман және жануарлар әлемі аумақтық инспекциясының қызметкерлері Ұлытау ауданындағы Сарысу өзеніндегі балықтардың жаппай арам өлуі туралы мәселені анықтауда. Тергеудің себебі жергілікті балықшылардың әлеуметтік желіге салған әуесқой бейне жазбасы болды. Ауыл тұрғындарын айтынша, осы маңдағы алтын және күміс өндіретін зауыттан аққан қалдықтар сумен араласып жатыр екен. Соның кесірінен өзеннің бойы арам өлген балықтарға толып кеткен. Дегенмен алдын ала ақпарат бойынша бұл нұсқа расталмады. На сегодняшний день. Қазіргі уақытта ветеринарлық санитарлық қадағалау органдары мен экология департаменті сараптама жасау үшін судан сынамалар алды. Экология департаментінің нәтижесі 20 күннің ішінде, ал ветеринарларды басқару жұмыс күнінен бастап 5 күнде дайын болады. Сондай-ақ бұл факт Ұлытау ауданының ішкі істер департаменте тіркелді, қылмыстық іс те қозғалған. Қазіргі уақытта Ұлытау ауданының ішкі істер бөлімінде қылмыстық іс қозғалды. Іс жүзінде 338-ші баптың 1-ші бөлімі бойынша жануарлар дүниесін қорғау ережелерін бұзу фактісі анықталған. Барлық деректер тексерілетін болады. Еске сала кетейік, 25 қазанда шамамен сағат 8:26-да Facebook қолданушысы Александр Галаев Сарысу өзенінде қырылып жатқан балықтарды бейне жазбаға түсіріп ғаламторға салған болатын. Келесі күні аталмыш іске жауапты органдардан арнайы топ құрылып, Ұлытау ауданына аттанды. Ал судағы тіршілік иелерінің неден өлгені арнайы сараптамадан кейін ғана белгілі болмақ. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ауыл шаруашылық министрінің орынбасары Қайрат Айтуғанов Қарағандыға келіп, сала мамандарымен жиын өткізді. Ақпан айында ауыл шаруашылығын кешенді дамыту бойынша 5 жылдық бағдарлама қабылданған болатын. Вице-министр облыстың сала басшыларымен мамандарына аталмыш бағдарламаны жүзеге асыру тетіктерін түсіндірді. Жақындаған ауыл шаруашылық министрі Асқар Мырзахметовті президент қабылдап, 5 жылдық жаңа бағдарламаны жүзеге асыруға тапсырма берген. Ауыл шаруашылық кешенін дамыту бойынша 10 карта әзірленді, 3 карта дайындалуда. Онда шаруашылық өнімдерін өңдеу, агрохимия, мемлекеттік қолдау шараларын жетілдіру сияқты кешенді жұмыстар жалғаспақ. Бүгінде ескірген техникалар мол өнім алуға кедергі келтіреді. Сондықтан ауыл шаруашылық машиналарын өзімізде жасап, шаруашылықтарды жаңғырту керек. 65% міне комбайн болсын, трактор болсын, олар 17 жылдан асып кетті. Ол енді техника деген жоқ айтты, бірақ сөз. Оны қазір бізге өзі карта арқылы, осылай бізде қазір отандық осындай заводтар, осы трактор шығаратын, комбайн шығаратындарға олар қандай көмек көрсетіп отырмыз. Қазір міне Көкшетауда жаңадан шығарып отыр комбайн болсын, вектор деген, Қостанай бар, Петропавл бар. Тағы міне осындай көп нелер, соқа болсын, коллекторатор болсын, оны негізді елімізде шығару керек. Солар шығуға қандай үкімет арқылы көмек көрсетеміз. Кредит болсын, несие болсын, субсидия болсын, соны бәрін біз осылай бүгін талқылаймыз. Вице-министрдің пікірінше, биыл ауыл шаруашылық өнімдері үшін табысты жыл болды. Өндіріс көлемі 2% жуық өсті. 22 миллион тоннаға жуық астық бастырылды. Енді шаруашылықтарды ірілендіріп, тауар өндіретін өндіріске айналдыру қажет. Бүгінде елімізде 745 кооператив құрылған. Сондай-ақ бұл саладағы ең маңызды мәселенің бірі сауда-логистикалық инфрақұрылым жасақтау және экспортты арттыру жұмыстары жанданбақ. Экспортқа қандай дақылдар шығады, қандай өнім шығады, соны айтып отырмыз. Қазір көп келім шарт бар бізде. Қытай болсын, Иран болсын, Россия болсын, міне Еуропаға шығарып атқан. Соны қалай өндіреміз, қандай аймақтарда қандай осындай жоспар бар, қандай үкімет көмек көрсету керек. Сонымен қатар бұрыннан жұмыс атқарып келе жатқан ауыл шаруашылық зауыт фабрикаларда ескі технологиямен жұмыс атқарады және 60% бос тұр. Енді белгіленген карта аясында 79 жаңа зауыт салып, 80 зауытты қайта жаңғырту қажет. Отырысқа жиналғандар министрлік өкілімен өсімдік тұқымын асылдандыру, машина жасау, мал шаруашылығы, мемлекет тарапынан қолдау мәселелері бойынша пікір алмасты. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал аймағымыз өткен сайлау қорытындысы бойынша 8 депутат облыстық мәслихатқа сайланды. Айта кету керек, бір мандатқа 3 адамнан келген. Жалпы сайлауға 23 үміткер қатысып, 56 мыңнан астам адам дауыс берген. Қарағанды облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқар Аймағамбетов бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне науқан қорытындысын жариялады. Аймағымызда 29 қазан күні әрденгейдегі мәслихат депутаттарының босаған орнына кандидаттар таңдалды. Сайлау облыстық мәслихат депутаттарының қызметтің ауысуына байланысты өтті. Аймақтық депутаттыққа 3 адам, ал аудандық мәслихатқа 5 адам сайланды. Кандидаттардың 80% ер азаматтар болған. Жаңадан сайланған халық қалаулыларының қатарында 3 мұғалім, 3 заңгер және 1 экономист пен 1 дәрігер де бар. Облыстық мәслихатқа Қарағанды облысының ревизиялық комиссиясының төрағасы Серік Өтешев
Жезқазған қаласының мәслихат депутаты Бекзат Алтынбеков және Шет ауданының орталық ауруханасы директорының орынбасары Хауан Абитаева сайланды. Сайлау кезеңінде, тіркеу кезеңінде, үгіт-насихат жүргізу кезеңінде ешқандай сайлау заңын бұзушылық болған жоқ. Бүгін таңертең барлық құжаттарды жібердік орталық сайлау комиссиясына. Жалпы алғанда қосымша сайлау өткізу үшін республикалық бюджеттен 10 миллион теңге қаржы бөлінген. Оның ішінде кандидаттардың сайлау алдындағы үгіт насихат жұмыстарына шамамен 1,5 миллион теңге жұмсалды. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еңбек гигиенасы және кәсіби аурулар ұлттық орталығы мемлекеттік аккредитациядан сәтті өтті. Мекеме ұжымы талаптардың сақталуы, қызмет сапасы мен науқастардың денсаулығының маңызды көрсеткіші екенін атап өтті. Әрбір медициналық ұйым үшін аккредитациялау ол мекемеде науқастарды қабылдау мен емдеуге арналған барлық жағдайлар бар екен ресми мойындау. Мемлекет аккредитацияның көмегі арқылы медициналық қызмет көрсетудің сапасы мен тәртібіне септігін тигізеді. Аккредитация проводится. Әрине, бұл мекемеде білікті мамандардың жұмыс істейтініне көзіміз жетті. Тұрғындардың қамын ойлайтын мұндай институттың республикамызда бар екенін мақтанышпен айта аламын. Бұл мекеменің жұмысы одан әрі жетілетін болса, науқастардың көбі осы жерге келіп емделеді және біз дұрыс шешім қабылдадық деп ойлаймын. Еңбек гигиенасы және кәсіби аурулар ұлттық орталығы жақын және алыс шетелдердегі алдыңғы қатарлы компаниялардың заманауи медициналық жабдықтарымен толыққан. Зиянды және қауіпті өндіріс жағдайында жұмыс істейтін бөлімшелерде тереңдетілген зерттеу, диагностика және емдеу мен медициналық оңалту жұмыстары жүргізіледі. Осылардың барлығымен сараптама комиссия мүшелері танысып қайтты. Конечно, институт очень достойный это учреждение. Әрине, бұл мекемеде білікті мамандардың жұмыс істейтініне көзіміз жетті. Тұрғындардың қамын ойлайтын мұндай институттың республикамызда бар екенін мақтанышпен айта аламын. Бұл мекеменің жұмысы одан әрі жетілетін болса, науқастардың көбі осы жерге келіп емделетін болса, онда біз дұрыс шешім қабылдадық деп ойлаймын. Сараптама комиссия мүшелері еңбек гигиенасы және кәсіби аурулар ұлттық орталығы емдеу саласында көшбасшы орынға ие екендігін атап өтті. Сондай-ақ республикамыздың барлық аймақтарындағы кәсіби ауруға шалдыққан науқастарды тегін емдеу аясында мамандандырылған көмек көрсететініне сенімді. Айдана Несіпбай, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Прокурорлық бақылау жаңа көзқараспен орталық Қазақстан академиясында өткен дөңгелек үстел осындай атаумен ұйымдастырылды. Прокурорлар студенттер мен оқытушылар ұжымына заң саласындағы жаңа өзгерістерді түсіндірді. Биыл прокуратура саласына біраз өзгерістер енгізілді. Жаңа заң шілде айында бекітілген. Атап айтқанда ішкі істер бөлімдерінде түрмелерде прокурор кабинеттері ашылды. Полиция жауапқа тартқан адам прокуратураға да шағымдана алады. Процессуалдық прокурорлар саны артып, әр істі жеке маман қарайтын болды. Облыстық прокуратураның аппарат жетекшісі Нариман Кервентің айтуынша, жоғарғы оқу орындары көбінесе ескі жүйемен оқытады. Оған қоса нормативті құқықтық база жаңартылмаған. Содан кейін білімгерлердің білімі төмендейді. Безусловно, здесь есть вина правоохранительного блока. Мұндағы себеп құқық қорғау блогының дұрыс жұмыс атқармауы, жаңа өзгерістердің таныстырылмауы. Бүгінде прокуратурада енгізілген өзгерістердің бірі істі қарауда техногендік үрдістер жалғасуда. Оқу орындарындағы заң бөлімдерін оқыту әдістерін жаңартуға тікелей бас прокуратура тапсырма беріп отыр. Прокуратураның басты қызметі полиция мен соттың аралығында келеңсіздіктерге жол бермеу, тергеу барысында кемшіліктерді анықтау, қаралған істерді соңына дейін жеткізу. Бүгінде прокуратураның ішкі жүйесі де өзгеруде. Бұл жағдай әріптес қызметкерлердің өз қызметіне деген сенімділігін арттырады. Аталмыш шара полиция мен соттарға да қатысты. В госсфере продолжают нарушаться права человека. Мемлекеттік қызметте адамның құқы тапталуда және бұл жағдай бизнестік құрылымдарда да кездеседі. Қабылданған заңдарды жүзеге асыру 2017-2018 жылдар аралығында жүзеге асады. Біз халықтың құқын қорғай отырып, олардың талап тілектерінде ескеруге тиіспіз. Бас прокуратураның бастамасымен жасалған бағдарлама жүйелі түрде жүзеге асады. Бұл жұмыстар бақылау органы қызметкерлерінің халық алдындағы жауапкершілігін де арттырады. Әрбір прокурор жергілікті мекенде өзекті мәселелерді тиімді шешуі қажет. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шахарымыздың барлық мекемелерінде қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру мәселесі қызу талқылануда. Ұйымдастырушылардың қатарында тіл мамандарымен қатар кітапхана қызметкерлері де бар. Бүгін Мұхтар Әуезов атында қалалық кітапхана өкілдері Элси фирмасының қызметкерлері үшін латын әліпбиіне қатысты түсіндіру жұмыстарын ұйымдастырды. Ұйымдастырушылардың айтуынша шағын және орта бизнес орталықтарында қазақ тілінің латын әліпбиіне көшу туралы түсіндіру жұмыстары бірінші рет өткізіліп отыр. Қарағандының жұмыс істейтін тұрғындары үшін уақыт тапшылығына сәйкес ауқымды қалалық шараларға қатысуларына мүмкіндіктері бола бермейді. Дегенмен оларда елімізде болып жатқан өзгерістерден хабардар болуы керек. Осы мақсатпен Мұхтар Әуезов атындағы кітапхананың өкілдері шағын компанияның қызметкерлеріне латын әліпбиіне қатысты түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 26 қазан күні қазақ тілі әліпбиін кириллицадан латын графикасына көшу туралы жарлыққа қол қойған болатын. Соған сәйкес біз түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Латын әліпбиіне көшу деген кириллицадан мүлдем бас тарту деген сөз емес. Орыс тіліндегі сөздер кириллицамен, ал қазақ тіліндегі сөздер латын әліпбиімен жазылатын болады. Латын әліпбиіне көшу қазіргі заманның талабы. Себебі жаңа жетістіктер мен инновациялық білімге және ғылыми жаңалықтарға осы жазу арқылы қол жеткіземіз. Элси компаниясының қызметкері Татьяна Ефремнюк өзінің латын әліпбиін қолдайтынын айтты. Ағылшын тілін оқыған жастар үшін жаңа әліпби еш қиындық туғызбайды деп ойлаймын, дейді Татьяна Ефремнюк. Мен елімізде болып жатқан өзгерістердің ешқайсына қарсы емеспін. Себебі, билік басындағылар халықтың қамышын әрдайым дұрыс шешім қабылдайды. Латын әліпбиін Қазақстанның барлық азаматы үйренуі тиіс деп ойлаймын. Жаңа әліпби арқылы біз әлі көп жетістікке жететін боламыз. Кездесу барысында Қазақстанда латын әліпбиіне көшу идеясы алға басудың тағы бір прогрессивті қадамы. Дәлірек айтқанда, дамудың жаңа кезеңіне дайындық екені атап өтілді. Шара барысында қызметкерлерге кітапхана қорындағы латын әліпбиіне қатысты оқулықтар мен газет журналдардан құралған көрме ұсынылды. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қараған телеарнасы. 28 қазан күні қаламызда оптиматты жаңа әмбебап супермаркет жұмысын бастады. Бұл бизнесің жол картасы 2020 бағдарламасының қолдауын арқасында мүмкін болып отыр. Жобаны іске асыру арқылы бюджетке салықтық төлемдердің жылына екесе ұлғайту жоспарланып отыр. Бұдан бөлек аталмыш дүкенің ашылу нәтижесінде 120 адам тұрақты табыс көзімен қамтамасыз етілді. Супермаркетте жылына 244 тонна нан өндіретін наубайханада орналасқан. Ішіндегі жабдықтар заманауи технологияда жұмыс істейді. Қажетті құрал жабдықтарды Франция, Италия, Тайвань елдерінен әкелінген. Техниканы толық меңгеру үшін арнайы Алматыда мамандар келіп, жұмысшыларды оқытқан екен. Аталмыш құралдың бағасы 37 миллион теңгені құрайды. Осыған орай несие бойынша пайыздық мөлшерлемені субсидиялау үшін жабдық сатып алу жобасы қолдауға ие болған. Нәтижесінде тәулігіне 100-ден астам нан мен кондитерлік өнімдер дайындалады. Наталья Оптима супермаркетін ашылғанына 3 күн болса да тұрақты тұтынушысына айналған. Себебі сөрелерде әрқашан жаңа піскен нан өнімдері тұрады. Сондай-ақ ешқандай қоспасыз үй жағдайында жасалынады, дейді сатып алушы. Я очень рада, что открылся супермаркет Оптима. Оптима супермаркетінің ашылғанына мен өте қуаныштымын, екінші рет келіп тұрмын. Тұтынушы ретінде маған бұл жер ұнайды, әсіресе нан өнімдері. Өте дәмді, әрі жаңа піскен. Тоқаштары да өте дәмді, ассортимент үлкен. Осындай дүкеннің ашылғанына қуаныштымын және рахметімді айтамын. Кәсіпкер Александр Григорьевич екінші деңгейлі банкіне жылдық 16% бен 37 миллион теңге көлемінде несие алған. Оның 7% мемлекет өтейді. Бұл бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқасында мүмкін болды. Сондай-ақ жобаны іске асыру үшін бюджетке салықтық төлемдерді жылына 12 миллион теңгеден 24 миллион теңгеге дейін екесеге ұлғайту жоспарланып отыр. Сонымен қатар Оптипа супермаркетінде 120-дан астам адам жұмыс істейді. Ұсынылған тауарлар ассортименті 30 мыңнан асады. Сондай-ақ күніне шамамен 5 мың адамға қызмет көрсете алады. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша даму кәсіпкерлікті дамыту қоры арқылы субсидиялдым. Осылайша 37 миллион теңгеге шетелден құрал жабдықтарды сатып алып, үлкен наубайхананың жұмысын бастап кеттік. Нан өнімдері сатып алушылардың сұранымына ие және пікірлері де жағымды.
Айта кету керек, мында барлық өнімдер отандық тауар өндірушілердікі. Супермаркетте нан өнімдермен қатар ет, шыжық, сүт өнімдері, көкеніс, жеміс жидек және үй жағдайында керек заттар сатылады. Аталмыш дүкенде баға басқа сауда нүктелеріне қарағанда біршама төмен. Оптима супермаркеті таңертеңгі 9-дан кешкі 11-ге дейін үзіліссіз демалысыз жұмыс істейді. Шағын және орта бизнесті дамыту ел экономикасына қарқын басымдық болып табылады және бұл өз нәтижесін беруде. Айжырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақта ғайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызмен бөліскіңізгесе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегі де жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын, амандықта жүздесіңізші.